керемет. Мынау не нәрсе? Қандай ғажап. Вау! Апа, қайдасыз? Мен жолымды таппай қалдым. Ассалаумағалейкум, балам. Неге жылап отырсың? Жолымды таппай қалдым. Үйге бара алмаймын. Уайымдама. Біз саған көмектесеміз. Мен жолыңдағы тауларды алып тастап жолыңды жақындатам. Менің атым Таусоғар. Мына судан қалай өтеміз? Көлді тауысу керек пе? Қане, мен көмектесейін. Менің атым Көлтауысар болады. Көмегім тисе қуаныштымын. Жүр, сені көл табанынан өткізіп жіберейін. О, сен керемет екенсің. Желаяқ ұшып келіп тоқтайды. Сәлем, достар. Мен желаяқпын. Сәлем желаяқ, сен неге сонда жылдамсың? Қане, жол көрсетіп жібер. Ал кеттік. Менің аяғым найзағайдан да жүйрік. Мәссаған, сен кімсің? Құлағың неткен үлкен? Мен сақ құлақпын. Қандай көмегім керек? Жолымды таппай қалдым, үйге бара алмаймын. Ауыл жақын жылқының дауысы шығады. Ал енді үйіне қайт. Атаң мен әжең күтіп қалған болар. Қоштасатын кез келді. Сау бол. Достар, сау болыңдар, жеңемесіңдерді ұмытпаймын. Балам ай, қайда жүрдің? Апа, төрт батырмайым көмектесті. Рахмет, азаматтар. Батырлар әрқашан көмектесуге дайын. Есіңде болсын, балам. Жалғыздың шаңы шықпас дегендей. Достарың сені бірге қиындықтан құтқарып сені бізге алып келді. Сонымен Айбар атасы мен әжесіне сиқырлы тас тауып алғаннан бастап, басынан өткен уақиғаларын айтып берді. Енді жолда жатқан затты алмаймын деп, атасы мен әжесіне уәде берді. Тауды күтіріп қолынан, тауды орнынан қозғайды. Қиындық болса алдында, Таусоғар досы қолдайды. Желден жүйрік желаяқ, жетіп келір жетелақ. Көмек керек кез болса кешірпейді. Келеді бірден Көлтауысар, су шіркіп, көл құрғатып жол ашар. Сусыздықтан құтқарады, қамқор болып қуантады. Сақ құлақтың құлағы кеңкінде мұңдар бірден ұғып. Алыстан естіп ап, жүгіреді көмек қылып. Көл батырмен жүрсең егер, қорықпайсың ештеңеден. Жақсылықты үйренміне, батырлықты солар біле үйретер.